Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз Қазақстандағы 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы. Оқу мақсаты 1986 жылғы желтоқсан оқиғасының тарихи маңыздылығына баға беру және әміршіл-әкімшіл саясатқа қарсы халық наразылықтарын салыстырып талдау жасау. Бірінші желтоқсан оқиғасының тарихи маңызы қандай болды? 1986 жылы 16 желтоқсан күні таңертең Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің 5-ші пленумы болып өтті. Күн тәртібіне бір ғана ұйымдастыру мәселесі қойылды. Пленум бар жоғы 18 минутқа созылды. Осындай қысқа мерзім ішінде аса маңызды мәселелердің бірі республиканы ширек ғасырдай басқарған саяси қайраткерді ауыстыру мәселесі шешілді. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың орнына бұған дейін республикада еңбек етпеген, халыққа мүлдем бейтаныс Кеңес одағының Коммунистік партиясының Ульяновск обкомының бірінші хатшысы болып істеген Колбин тағайындалды. Орталықтың мұндай волюнтаристік шешімімен Қазақстан бірінші рет кездесіп отырған жоқ еді. Бұл хабар Қазақстан жұртшылығына тез тарады. Тарихта желтоқсан оқиғасы, желтоқсан қозғалысы, желтоқсан көтерілісі деп аталып жүрген қазақстандық демократ жастардың толқуы дәл осы кезде басталды. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев кім? Қазақстан Коммунистік партиясының орталық комитетінің 1960 жылғы қаңтарда болған пленумында Республика партия ұйымының бірінші хатшысы болып Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев сайланды. 1962 жылдан бастап 2 жыл Қазақ Кеңес Социалистік Республика Министрлер Кеңесінің төрағасы қызметін атқарған ол 1964 жылдан бастап қайтадан Қазақстан Коммунистік партиясының орталық комитетінің бірінші хатшысы болып 1986 жылы желтоқсанына дейін қызмет атқарды. 1986 жылы 17 желтоқсан күні таңертең Алматыда жаппай толқу басталып, кейінірек ол республиканың басқа да қалаларына тарады. Колбиннің республиканың жоғарғы басшылығына тағайындалуы толқу үшін тек сылтау ғана еді. Оның басталуына жылдар бойы қордаланған себептер әсер етті. Халықты ашындырған орталықтың дәстүрлі өктемдік әрекеттері мен қайта құру жарияланған демократиялық принциптер арасындағы ушыққан қарама-қайшылықтар еді. Шеру бейбіт саяси сипатта болды және мемлекеттілік құрылысты жою мен басқа халықтарға қарсы әрекеттер жасау деген үндеулер болған жоқ. Қазақ жастары халық намысы тапталған сол күні көп жылдар бойы үстемдік еткен тоталитарлық режимге батыл қарсы тұрды. Сөйтіп, КСРО кеңістігінде ұлттық демократиялық қозғалысты дамытуға өлшеусіз үлес қосты. Оқиғаға басқа халықтарға қарсы бағытталмады. Желтоқсан көтерілісі елдегі буыны қатпаған демократия мен әкімшіл жүйенің тұңғыш қатысуы болды. Оқиғаларға қатысушыларға қарсы қозғалған қылмыстық істерде сот тергеушілік жұмыстары кезінде дөрекі заңсыздықтарға орын берілді. Тергеулер асығыс ойдан шығарылған және тек айыптау түрінде жүргізілді. Қайрат Рысылбеков, Ербол Спатаев, Әбдіқұлов тағы басқа жастар қатаң жазаланды. Сотталған 99 адамның 46-сы біраз уақыт өткен соң ақталды. Аз уақыттың ішінде 1986 жылғы желтоқсан оқиғасына қатысқаны үшін 787 адам комсомол қатарынан шығарылды. 1138 адамға комсомолдық жазалау қолданылды. 271 адам оқу орындарынан, жүздеген адам жұмыстан қуылды. 1986 жылғы Алматы қаласындағы желтоқсан оқиғасы қазақ ұлтшылдығының көрінісі ретінде түсіндіріліп, теріс баға берілді. Партия комитеттерінің нұсқауымен
бұқаралық насихат құралдарында ұлтшылдарды іздеу жөніндегі тұтас бір науқан өрістеді. Өлім жазасына кесілген Қайрат Рысқұлбеков, Мырзақұл Әбдіқұлов тағы басқа азаматтардың отанына шынайы берілген тұлғалы жандар екенін қазақ елі білді, мақтаныш етті. Олардың отаршыл, зымиян, әділетсіз жүйенің рахымсыз құрлығына іліккенін де терең түсінді. Желтоқсан қозғалысы ұлт азаттық тарихында ерекше орын алды. Бұл ұлттық рухтың жаңғыру, қайта түлеу кезеңінің басы болды. Ұлт азаттық қозғалыс жаңа сатыға көтерілді. Ол бүкіл халықтың рухани өміріне әсер етіп, ұлттық сананың өсірді, ұлттық рухты жандандырды. Бұл қозғалыс одақтың құлдырауына, ыдырауына әкелді. КСРО-ны құрушы республикалардан бөлініп шығып, мемлекеттік тәуелсіздігін жариялауына жеткізді. Сөйтіп, желтоқсан қозғалысы республика шеңберінен асып, евразиялық сипат алды. Құрметті оқушылар, 3-ші тапсырма, кестені толтырамыз. 1986 жылы желтоқсан оқиғасы кестесі берілген 3-ші тапсырма бойынша. Үйде сол тапсырма бойынша кестені толтырып келеміз. Және желтоқсан оқиғасы демократия жаршысы тақырыбында эссе жазамыз.